Тәуелсіздік күніне орай Павлодар облысының Аққу ауылында 10-ға жоқ тұрғынға Лебяжі ауданының құрметті азаматы атағы берілді. Олардың барлығы бірдей туған жердің ертеңі үшін еңбек етіп, ауданның әлеуметтік экономикалық дамуына бір кісідей үлес қосқан. Толығырақ тілші тарқатады. Бір кездері мал шаруашылығымен атағы шыққан аудан 90-шы жылдардың басында тоқырауға ұшырап барып еңсесін қайта тіктеді. Қуанбек Аққазенов ауданды тәуелсіздіктің алғашқы жылдарында басқарған. Ауыл шаруашылығы құлдырап, әлеуметтік нысандар жабылуға шақ қалып, жарықтан ажырап қалған кездер ұмытылған жоқ. Десек те қиындықтың бәрі артта қалды. Еңбек сыйым деген еңбекқорлық азаматтарға жақсы заман, әрбір үйде малы бар, жандар аман. Әлеуметтік жағдайдары енді қазір қарасаңыз Лебяжінің ауданының әрбір үйіне барсаң бір-екі машина мінеді. Пәтерлері бар, балаларын оқытып, жаман емес деп ойлаймын мен. Серік Кәрімов 30 жыл бойы аудандық газетте жұмыс істеп келеді. Ауылдың тыныс-тіршілігі, елеулі оқиғалар, жаңалықтарды жұртшылық аудандық газеттен біледі. Ол 17-18 ғасырда өмір сүрген қазақтар туралы тарихи жинақ шығарған. Аудандық газеттің редакторы жуырда мемлекет басшысының журналистерге берген сұхбатына қатысты өз ойымен бөлісті. Елбасымыз айтты, сырттан бізді шыққымал алмайды деді. Бірлік болса. Шықмал алмайды. Оғысының консорсы оғысы тарихты біліп отыр бой, аржағында. Тегін біліп отыр, қазіргі жағдайда. Бізге бірлік керек, бәрімізге. Қазақ болсын, орыс болсын, басқа ұлттар болсын. Еңбегімен ерекшеленген бірқатар азаматтарға құрмет грамоталар табысталды. Олардың арасында дәрігерлер, ұстаздар, әлеуметтік қызметкерлер мен жұмысшылар бар. Бәрі кезінде еңбек сіңіріп, осы ауданымыздың әл-ауқатына осы біздің ауданымыз мал шаруашылық жағынан дамып келе жатқан аудан болғаннан кейін бәрі ат салысып үлкен жетістіктерге жетіп жатырмыз. Салтанатты жиында мемлекеттік қызметке алынған жастар қызметіне адал болуға ант берді. Енді олар аудандың қоғамдық және әлеуметтік өміріне жауапты. Қарлығаш Қасиетова, Арман Якубов, Алексей Миницкий, 24 KZ, Павлодар облысынан.